Күте тұрыңыздар. Ортаға шыққан кезде айтып беремін ол историяны. Мынандай болғаннан кейін халық вообще басқаша ойлайды ғой. Халық сені ойлайды. Задний фон мән бермеңіздер. Ну, мен қазір, короче, видео түсіріп жатырмын Free Fire деген ойыннан. Я, достар, мен прям ботпын, прям Тимурмын, достар. Мен ондай алуп бар, андай донатер деп ойламаңыздар. Шіллиш. Мен донат жасасам, әке шешем ұрсады. В общем, достар, мен Free Fire ойнап жатырмын. Өзім қалай ойнайтынымды сіздерге көрсететін боламын. Ендеше видеоға кеттік. Да, в общем, достар, енді бізге, в общем, достар, басқа дауыстар шығып жатыр, достар. Мен звукты өшіріп салайын, голос. Мә, достар, мынаны қараңыздар, мынаны сындырып, сындырып. Ойбай, мә. И бегішке зайрон еміш, достар. Телефонның қуатасы. Так, там, достар, енді секіріп басам. Достар, енді стенку. Мә, достар, зажим. Зажим. Достар, Бағдәулет деген жігіт мені айырып алды. Просто, достар, қазір біз деген прицел. Мә, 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 атшиш, атшиш, қазір анау тұрады да. Мә, достар, мен боттың, бот сияқты жүріп жатырмын, типа. Ит, ит, блин, стенканы қойып қала салуым керек еді. Достар, енді қазір бірдеңе көрсем. В общем, достар, тренировканы қалай ойнайтынымды қазір көресіздер. Ну, ол үшін бізде, достар, мен қазір бірдеңе істегім келіп тұр. И мен соны істемей қоймаймын. И какой-то бүйтемін да, істеймін да, ешкім кезде кішкене бүйтіп аламын да, бүйтіп аламын да. И шығып кетемін. Достар, мына шыннан өз шығып алайын деп отыр ма, немене? Так, достар, енді, в общем, мына видео түсіретін несін чё-то дұрыс емес сияқты. Енді, достар, өзіміз стенкамен қоршанып аламыз да, и төбеге шығып кетеміз. Енді ол үшін бізге мына түсіндіру керек. Енді мә, төбеге уже бір адам шығып алған ғой. Ема, достар, дейтін қазір енді біз дейтін бүйтеміз. Достар, достар, қазір шығып кетеміз, шығып кеттік уже. Так, енді, достар, енді, достар, мен қашан шын өмірде видео түсіресің десеңіздер, шын өмірде видео түсіргенімді қаласаңыздар, осы видеоға 999 лайк жинап тастайық, и мен шын өмірден видео түсіріп бастайтын боламын, иә. Короче, сен, ал сен қай қалада тұрасың, қай ауданда, қай ауылда деп сұрап жатсаңыздар, мен ауданда тұрамын, Шиелі ауданында тұрамын. В общем, Қызылорда облысы, Шиелі ауданы. Ешкім ол жақта тұратын адамдар болса, айтыңыздар, деймін өтірік айтып. Şimdi енді мен өзім достарымды, құрбыларымды, тітелерімді шақырып жатырмын, деймін, қуып кетесіз. В общем, достар, мен бүйтемін. Тренировка емес. Ну, давайте, достар, бит, бит. А, жоқ. Ранг, ей, ранг ойнап тастайық, давай, кеттік, достар. Ранг ойнап тастайық. И, достар, мен өзімде басқа да скиндер бар, достар, қазір көрсетеміз мен сіздерге оны. Так, енді осы. Там осы. В общем, достар, менде осы киімдер бар. Осындай киім бар. Достар, бірақ мына киімді киіп жүремін әрдайым. Так, там, достар, там осы киімді киіп жүремін, достар. Мәш, мәш. Кроссовка, соның кроссовка деген сөз. Мә, қасқа. Иранға шақырып жатырмын, өзім шақырамыз қазір. Каусар шақырамыз. ВП Каусар деген достар, ол менің досым. Так, қалайсың, е? Ойбай. Қалайсың, е? Қалайсың? Қалайсың, е? Е? Қалайсың, е? Ей! Енді достар, енді арнада видео шықпағалы көп болып кетті, сондықтан сіздерден кешірім сұраймын. Қанша уже бір ай болып кеткен шығар. Иә. Там енді не істейміз енді? Мә, эмоция жасап қойдым. Менде эмоция жоқ, қалыпта жоқ ема. Үшіншісі ема Дамир деген шақырайын. Дамир менің досым ол, бірақ ойнамайды дейме. Битва ма, битва, битва, битва. Мен Камил деген оған. Кеттік, битва отряд ойнап кете берейік. Битва вот, битва, битва, битва. Там енді кеттік, бастай берейік. Ну, нужен, нужен, достар, біз енді бұл видеода, бұл роликте екі ойнап тастаймыз, достар, енді. Так. Көп сөйлемей, көп сөз боқ сөз дегендей, Дима, не деп кеттім, ош. Менде енді осындай золотой пистолет. Достар, аккаунтқа обзор шыққан қаласаңыздар, менің аккаунтымда даже дым жоқ. Қызғаныш сіздер. Қазір, достар, осы каткадан кейін сіздерге аккаунтыма обзор жасайтын боламын. Там. Мәш. Сразу рашить етіп өлдім, значит. Өлдім. Ема, рашить етіп кеттім. Ема. Мына отряд болып жазылып кетті маған. Мына бот смело айырып. Өзім де ботпын. Достар, енді мен бот десеңіз де, енді бот енді сәнді. Ош, ема. Мынау каменмен айырам дейді ош. Мә, атамай тұр ош. Атама, мә. Мә, өлді мынау. 12 қыпсынады. 12 қыпы арттан атып жатыр. Мәш, өлді оны айттым ғой. Сәнді громко өшіріп қоя салайық. Қазір топ алып кетсек енді дейтін. Сіздер бізге поддержка беріп отырсаңыздар, тұрамыз, конечно, Дима деп қояды дейді. Сіздер енді мен Шелзиді танитын шығарсыздар. Мен Шелзи сияқты ойнай алмаймын. Себебі менде Алок жоқ, андай Камиль жоқ. Мен Шелзи сияқты ойнай алмаймын. Сондықтан маған ондай жалып тастамаңыздар. Неге донат жасамайсың десеңіздер, мен донат жасауға болады маған. Бірақ ше донат жасатпайды дейтін, ема дейтін, көріп қойдым мені дейтін. Дейтін, дейтін. Мә, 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 мә. Е, тимейді. 90 беріп жатырмын, тимейді. Мә, жатқыздым әйтеуір бүйтіп бүйтіп. Мә, жатқыздым. Ей, ишак крыса. Ема, Каусар неғып жүр? Блин, тұрғызып жатыр. Килдарды добить етуім керек еді. Блин, добить етуге уақыт жоқ, бірақ хотя бы тұрғызған жоқ. Ема, ема. Достар, енді көреміз енді. В общем, мына ака болды, ака, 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 ака. Қазір өйтіп тұрған, өйстіп тұрғанда басты ақша жазып берді. Обтяжка үш адам көріп отыр. Громко жазып тұрсын. Так, достар, мәш, мәш, Мә, қасқа өлді. Бірақ енді достар, ранг емес, турнир деп айтуға болмайды. Сен осы мен где-то қазір осы желтоқсан қыс айында достар мен типа короче мен осы қыстан кейін көктем болады ғой. Көктемде мен и көктемнің соңғы айында менің туған күнім болады достар. Мен ол туған күніме видео түсіремін. И бүгін менің туған күнім деген сияқты. Дәй, қазір. Так, қазір дейтін, ана өліп қалады дейтін, Дима дейтін. Мә. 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 Хорош. Хорош. Так, енді достар дейтін, енді қазір ойнап бастаймыз енді. Кішкене сіздердің поддержкаларыңыз жетпей жатыр ма бірдеңе. Екі стенка енді достар енді. Так, все, кеттік, ақша 0. О! Мә. Аллах, ұнады. Патрон керек қой срочно бізге. Енді 320 патрон жетеді енді. Сразу достар раш етіп тастайық, рисовать етіп жүріп. Енді достар қазір мен сол жаққа жеткесін видеоны көрсететін боламын. Так, үшін достар біз жақындап қалдық. И дейтін. Опа. Жоқ, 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 блин. Ема. Жоқ, жоқ, қазір жатып қаласың сен деген. Артыңнан келеді қазір. Ой, мына жерге стенканы қойып, сразу емделіп алайық. И мынаны істеп алайық. Так, все, достар, мынаны сындырамыз. Так, енді, ош, қалай кигізіп алды? Түсінбедім. Так, кетші стенка, ема. Так, ойбай, не болып кетті? Ема, аналар өлтіріп тастады. Ей, блин. Мә. Ей, есік жауып жүрсей. Қазір дейтін енді аламыз енді дейтін біз деген дейтін, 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 бейтін, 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 кейтін, кейтін, кейтін дейсін біз деген дейтін. Так, мынаның орнына біз дейтін ястырып алайық. Ястырып алайық. Деймін. В общем, ема, не болды? Кеттік, все. Айырамыз. Сендер сенетін болсаңдар, топ бір, конечно, деймін. Деп қояды дейді. Так, енді мен қазір топырағым ба, топырағым. Достар, мен косой болып жатырмын. Косой болып жатырмын, косой, косой, косой. Косоя. Ема, дейтін, дейтін, дейтін. Мә, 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 ана жақтан атады. Қаяқтан атты? Айырамай. Ана жерден атып атқан жоқ па случайно? Так, достар, енді енді бір ел жасап алдық и победа. Енді достар, сіздер лайк басып отырып, лайк басып құрытпай, менің арнама жаңадан келіп отырсаңыздар, лайк басып, коммент жазып, ой, лайк басып, арнаға тіркеліп, сөйтіп отырыңыздар. Аямаймын әйтпесе деймін. Достар, менің жасым қаншада деп сұрасаңыздар, менің жасым где-то 8-лерде достар. Сіздердің жастарыңыздан кішкентай шығармын, бірақ мен өзім жасым сондай деймін. Өзім сондай да видео түсіремін. Ну дейтін. Но бірақ сонда да аналар раш жасап тастады. Әшейінде раш жасамай, крысовать етіп жүретін еді. Қазір енді сразу дейтін рашить етіп тастады ғой. Мә, мә, екі стенканы да өтіп тастадым. Мә, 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 қасқа, мә, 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 мә дей бер ма. Секіріп кет, походу, ана жердегі. Кет, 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 кет. Ебой, ебой. Ойнама, е. Фри Фаерды ойнама, е. Мә, боттар ұқсап жүріп артық. А, так, е. Запомни одну фразу: все будет, но не сразу. Короче, мә, мұны бірінші орын алып кеткен. Достар, енді менде эмоция жоқ. Ну, достар, видео 16 минут болып кетіпті, қызық емес болып кеткен шығар. Ну, давайте енді бүйтейік. Мә саған, как тұрыңыздар.